Қайрат Рысқұлбековтың монологы Әлібек Шегебай. Армансызбын, ажалсызбын, азатпын. Мендегі мұң ғажап әрі азап мұң. Ұлтым үшін ұлтарақпын, аз десең сүйегіммен, сүтіммен де қазақпын. Көк бөрінің сіңіріндей сірімін, сол үшін де ажалсызбын, тірімін. Шындық үшін құрбандыққа шалынып шырылдаған құлындардың бірімін. Талай тоналдым да тапталдым, өзімді өзім жоғалтуға шақ қалдым. Көк көйлекті көктемеде туылдып, желтоқсанда еріп кеткен ақ қармын. Күңіренсе үн шығады көрден де, шертілмеген шерім қанша шерменде, өз тілінде өмір сүріп, сонан соң не жетеді өз тілінде өлгенге. Мен сұрасам, теңдігімді сұрадым, теңдігімнің кемдігіне жыладым. Ай күзетіп ару сүйер жасымда мәңгіліктің құшағында құладым. Кек алатын кәрден де, жастан да, қу тіршілік құпиясын ашқан ба? Бауыр қалды өзегінде өртеніп, ана қалды сүтін сауып аспанға. Тәуелсіздік қазақ үшін ғажап құт, ғажап құтқа жүрмейді енді мазақ түк. Бөрі мінез бабалардың арманы, саған құрбан жастығымда, жанымда, айналайын алтын қанат азаттық. Саған құрбан жастығымда, жанымда, саған құрбан атпай қалған таңымда. Тереңдігі қабірден де тереңдеу, менің қайғым қазағымның қанында.